Ассаламу алейкум, тікелей эфирде жаңалықтар, студияда Бауыржан Бақытбекұлы және сурдо аудармашы Жанбота Сәрсенбаева. Биыл Түркістан облысында ауыл шаруашылығы дақылдары 823 мың гектар алқапқа егіледі. Бұл өткен жылмен салыстырғанда 10 мың гектарға артық. Жетісай мен мақтаралдық диқандар қаңтар айында еккен 40 қабатты толығымен жинап алып, Ресейге экспорттап та үлгерген. Қазір өңір диқандары гектарына 40-50 центнерден өнім беретін мақтаның Түркістан деген жаңа түрін шығарып, шаруашылықтарға таратып жатыр. Бұл Түркістан қаласы маңындағы Қарашық ауылы. Жергілікті шаруа Хабиболла Азим биыл 413 гектар суғарымалы алқапқа мақтаның жаңа түрін егіп жатыр. Жерімген диқан 5 жылдан бері өзінің тұқым бағында мақтаның Түркістан деген жаңа сортын шығаруды қолға алған. Мұнда мақтаның оригинал, элиталық және бірінші сорты тұқымдары шығарылады. Сондай-ақ шаруашылық Сарыағаштағы экология және эксперименталдық биологияға арналған ғылыми зерттеу институтымен бірге жұмыс істейді. Жаңа тұқымның барлығы шаруашылықтың талабына сай икемделіп шығарылады. Ол ерте пісуі керек, талшығы жақсы болу шарт және зиянкестерге төзімді болуы тиіс. Түркістан сорты осы тұқымдардың барлығына жауап береді, дейді шаруашылық басшысы. 40 жылдай S47-27 деген сорт егіп келдік. 40 жылдың ішінде оның оригиналдық хүсусияты қалған жоқ. Сол себепті ол жерде өнімділік 20-22 центнерден аспай қалды. Түркістан сорты қазір 40 центнер орташа беріп жатыр. 45-50 центнер алған жерлерде бар. Біз бұл бұлан шектеліп қалайын деп тұрғанымыз жоқ. Қол терімді тоқтатып, Джон Дир комбайларға өткенміз. Енді біз өнімдікті көтеруіміз керек. Қазір жер жүзінде 60 центнерге жеткен өнімділік. Бізде солға әрекет жасап жатырмыз. Айта кетейік, биыл Түркістан облысында жаздық дақылдар 510 мың гектарға егіледі. Егістікті әртараптандыруға сәйкес бидай 170 мың, мақта 121 мың, көкөніс, бақша дақылдар мен картоп 125 мың, майыл дақылдар 100 мың, дәндік жүгері 46 мың және жемдік дақылдар 207 мың гектарға отырғызылды. Бидай мен мақтаның көлемі қысқарғанымен өсімдік, бақша, бұршақты және жемдік дақылдардың көлемі ұлғайып отыр. Былтырғы жылы жалпы өнім 3 миллион тоннаны құраса, биылғы жылы мына осы егістердің нәтижесінде 3,5 миллион тонна урожай аламыз деген үміт бар. Биыл аймақта 823 мың гектар алқапқа ауыл шаруашылығы дақылдары егіледі. Бүгінге дейін соның 60% себіліп болды. Қазір мақсары, мақта, жүгері және көкөніс дақылдарын егу жұмыстары жүргізіліп жатыр. Үкімет тарапынан көктемгі дала жұмыстарына 38 мың тонна жанар жағармай берілді. Жалпы еліміздің солтүстік өңірлері көктемгі дала жұмыстарын енді бастаса, оңтүстікте алғашқы өнім жинап үлгерілді. Жетісай мен мақтааралдық диқандар қаңтар айында еккен 40 қабатты теріп алып, Ресейге экспортқа жөнелтті. Ал мақтааралдық шаруалар тамшылатып суғарудың арқасында 40 қабаттың әр гектарынан 400 центнерден өнім алды. Жандос Жұмабек, Ерболат Әбіш, Самат Нағашбекұлы, Хабар 24, Түркістан облысы. Ал Ақтөбе облысында егістік алқабы 10%-ке ұлғайды. Сөйтіп 805 мың гектар жерге тұқым себілсе, оның жартысы таза бидай. Өңірде жиі қуаңшылық болатындықтан суармалы алқаптардың көлемін арттыру жұмыстары жүріп жатыр. Жылдағыдай шаруаларға жеңілдік жасалып, 9 мың тонна жанар жағармай арзан бағамен бөлінді. Оның литрі 169 теңге. Облыстағы 4 ауданда егін науқаны сәуірдің 20-сында басталды, қалғаны жақында кіріспек. Бұл саланың бір проблемасы шаруа қожалықтарының көбінде техника ескірген. Оның 60-70%-ын жаңарту керек. Соңғы жылдары облыста суармалы алқаптардың көлемі артып келеді. Биыл 32 мың гектар жер егіншілікке берілді. Болашақта ұсақ су қоймаларын көбейтіп, суармалы алқаптарды 100 мың гектарға жеткізу жоспарда тұр. 450 мың гектардай дәнді дақылдар, 260 мың гектардай балалық дақылдар, 50 мың гектардай майлы дақылдар және көкөніс бақша дақылдары барлығы 12 мың гектардай болады. Қазіргі кезде тәжірибеге сәйкес бізде жаңағы Хабда, Темір, Мұғалжар, Ойлы аудандары жұмысқа кірісті. Бүгін біз міне Мартөк ауданында көріп отырғандай Мартөк ауданында кірісе бастап жатыр. Енді жаппай егіс жұмыстары біз ойлап отырмыз. Міне осы мамыр айын 5-6-сынан бастап жаппай кіріседі. Қазір ауа райы қалай жақсы болады. Қыт
Қытайдың Хайфын қаласында 6 қабатты тұрғын үйде өрт шығып, 5 адам опат болды. 27 тұрғын жарақат алған. От таңғы 6 шамасында 1-ші қабаттағы электр сымының тұйықталуынан тұтанған көрінеді. Оқиға кезінде бір пәтерде 10 адам қамалып қалған. Өрт сөндірушілер келгенше 5-еуі көз жұмған. Қазір тергеу жүріп жатыр. Фани тропикалық дауылы Үндістан мен Бангладештің мұхит жағалауындағы аймақтарда ойран салды. Екі мемлекетте қауіпті аймағында 1 миллионнан астам тұрғынды эвакуациялап үлгерген, Үндістанда сұрапыл дауылдан 15 адам опат болса, Бангладеште бір бала қаза тапқан. Қазір тұрғындар үйлеріне орала бастады, ал Бангладеште әлі де алай түлей боран. Дегенмен желдің екпіні сәл бәсеңдеген. Еске сала кетейік, Фани дауылы Үндістан аумағына өткен жұма күні жеткен еді. Алапат дауылдың екпіні сағатына 200 шақырым дейін жетті. Бұл аймақта соңғы 10 жылда болмаған жағдай. Ливияда генерал Халифа Хафтар әскері Сарадж үкіметінің жасақтарынан сескеніп шегіне бастады. Бұл туралы премьер-министр Файз Сарадждың өзі мәлімдеді. Оның айтуынша, қазір Хафтар әскері Триполи түбегіндегі қорғанысты бұза алмай, бейбіт елді мекендерді бей-берекет атқылауға көшкен. Осыған байланысты ұлттық келісім үкіметінің басшысы Мысыр, Сауд Арабиясы және Біріккен Араб Әмірліктерінен Хафтарды қолдауды тоқтатуды сұрады. Еске сала кетейік, Ливияда қазір қос үкімет сәуірдің 4-ті күні генерал Халифа Хафтар халықаралық қауымдастық таныған Триполи қаласындағы Сарадж үкіметіне қарсы шабуыл бастаған еді. Киевте украиналық жас ғалымдар наразылық акциясын ұйымдастырды. Мамандар ғылым саласы реформаны және қаржыландыруды қажет ететіндігін айтады. Нақтырақ айтсақ, жас ғалымдар жоғары рададан Украина ұлттық зерттеу қорын құруды талап етуде. Киевтен Айда Қыдырбай әңгімелейді. Ғылымсыз Украина жас ғалымдар ұйымдастырған марш осылай аталады. Сала қатысты реформаны қайта бір пысықтау. Осы жылдың ішінде ұлттық зерттеу қорын құруды қолға алмасақ, мемлекеттің ғылым саласы құрдымға кетеді деп дабыл қағуда жас ғалымдар. Қаржыландыру мен ғалымдардың айлығы да аянышты дейді іс-шараға қатысушы жас ғалым Ксения Гулак. 10 жылдан астам осы салада қызмет етіп келемін. Алайда айлығым 6000 гривен, шамамен 200 доллар ғана деп шағымданады ол. Жыл сайын ғылым саласына бөлінетін қаржы көлемі азайып барады. Сондықтан акцияны мысқылдап, ғылымсыз Украина деп атадық. Жас ғалымдардың жалақысы өте төмен. Сәйкесінше, олар елден кетіп жатыр. Украина ұлттық академиясы жанындағы жас ғалымдар кеңесінің мүшесі және акция ұйымдастырушысы Юлия Безвершенконың да айтары осы. Мәселен, ғылым саласын қаржыландыруға жыл сайын қазынадан 7 миллиард гривен бөлінеді. Бұл ішкі жалпы өнімнің 0,16% ғана құрайды. Жас ғалымдар ғылым саласына қаражат еуродақ елдеріндегі дейін ішкі жалпы өнімнің 3%-на жетуі тиіс деп отыр. Марш за науку он международное событие. Украина ұлттық зерттеу қорын құруымыз тиіс. Бұл қор осы салада қордаланып қалған бірқатар мәселені шешпек. Атап айтқанда, ғылым саласында тер төгіп жүрген қызметкерлерді қолдау жүйелі жүзеге асады. Зерттеу жұмыстарының сапасы да артады. Сондай-ақ мемлекет ғылым саласының үздік қызметкерлерін қолдап отыратын конкурс ұйымдастырса дейді жас ғалымдар. Қазір күні премия ешқандай сараптамасыз беріледі екен. Бұл дұрыс емес. Ғылым саласына бөлінетін сыйақы салмақты және әділ берілуі тиіс дейді акцияға қатысушы жас ғалымдар. Аида Қыдырбай, Петр Барейко, Хабар 24, Украинадан. Ресей жеңістің 74 жылдығын кең көлемде атап өтеді. Қазір ауқымды шараға дайындық қызу. Қызыл алаңда әдеттегідей әскери шеру ұйымдастырылады. Бірақ биылғы парад бұрынғыдан өзгерек өтпек. Осы елдегі тілшіміз тарқатсын. Қызыл алаңда қазір қызу дайындық. Сайдың тасындай іріктелген 10 мыңнан аса сақа сарбаз сап түзеді. Олардың арасында офицерлер де, әскери училищеде білім алып жатқан жас жауынгерлер де бар. Құрметті қарауылдың қатарына биыл алғаш рет әйелдерден жасақталған рота қосылды. Әскери шеру біз үшін үлкен мереке. Қызыл алаңмен жүріп өту әрбір сарбазға мол жауапкершілік жүктейді. Артылған сенімді абыроймен атқаруымыз керек. Жеңіс шеруі Ресейде дәстүрлі түрде өтеді. Көптің көкейінде қазір бір ғана сауал. Әскери держава биыл қандай тың дүние ұсынады? Мұны да анықтадық. Қызыл алаңда осы жылы алғаш рет Калашников автоматының жаңа түрі көпшілік назарына ұсынылады. Это для нас большая гордость и честь пройтись по Красной площади. Қызыл алаңда өнер көрсету біз үшін абыройлы міндет.
честь памяти. Кескілескен ұрыста жан беріп, жан алысқан батырларымыз үшін аянып қалмаймыз. Осы уақытқа дейін сарбаздар екі рет дайындықтан өткен. 9 мамырға дейін тағы бір рет сап түземек. Содан кейін жиылған жұртқа өздерінің әлеуетін көрсетеді. Дастан Сейілханұлы, Дана Нұржан, Александр Любителев, Ресей, Хабар 24. Шымкентте елбасының 5 әлеуметтік бастамасын іске асыру барысы талқыланды. Бұл үшін арнайы жол картасы әзірленіп бекітілген. Қоғамдық кеңесте сөз алған жауапты тұлғалар әсіресе әлеуметтік бастаманың бір тармағы 7-20-25 бағдарламасының мегаполисте қарқынды жүзеге асып жатқандығын айтты. Тұрғындардан 450 өтініш қабылданып, соның 239-ы мақұлданған. Бұған бағдарламаға серіктес банктерден 2 миллиард 600 миллион теңге несие берілген. Жыл соңына дейін бірнеше пәтер қолданысқа беріледі дейді қатысушылар. Сондай ақ студент жатақханаларда сөз болды. Қазір қаладағы жоғары және орта арнаулы оқу орындарына 8050 студентке орын жетіспейді. Айта кетейік, Шымкенттегі 10 жоғарғы оқу орны мен 29 колледжде 106636 студент білім алып жүр. Көп ұзамай әкімдік тарапынан Тұран шағын ауданынан 8 гектар жер учаскесі белгіленіп, онда 5000 орындық жатақхана ғимараты бой көтереді. Шымкент қаласы бойынша 450 азамат өтінім беріліп, 4,5 миллиардқа, оның ішіндегі 240 өтінім бүгінгі таңда қабылданды, толыққанды қанағаттандырылды, 2,6 миллиард теңгеге, және де қалған өтінімдер қарастырылып жатыр. Тұрғын үй басқармасы өздері мынау нұрлер бағдарламасымен салынған 5 көп қабатты 246 пәтерлі үйді ұсынды. Сол бойынша 7-20-25 бағдарламасы бойынша 500-ден аса бір күнде 500-ден аса өтінім беріліп, сол өтінімдер қарастырылып жатыр. Тағы жылдың аяғына дейін осындай нұрлер бағдарламасы бойынша салынған әлі 11 үй бар, сол беріледі. Павлодарда Қазақстан Республикасының президенттігіне кандидат Қасым Жомарт Тоқаевтың қоғамдық штабы құрылды. Нұр Отан партиясының аймақтық филиалында өткен брифингке облыстық штаб мүшелері, шығармашылық зиялы қауым өкілдері, Нұр Отан партиясының белсенділері мен мүшелері қатысты. Қоғамдық штабтың құрамы 84 адамнан тұрады. Штаб аппаратында 35, қоғамдық штабта 59 адам жұмыс істейтін болады. Осындай құрылымдар облыстың қалалары мен аудандарындағы партияның барлық аумақтық филиалдарының жанынан құрылды. Бүгінде облыс бойынша 1199 сенімді тұлға тіркеліпті. Кандидат Қасым Жомарт Тоқаевты қолдауға сайлаушылардан 14360 сенімді қол жиналған. Естеріңізге сала кетсек, заңға сәйкес үгіт насихат жұмыстары 11 мамыр күні сағат 18:00-ден кейін басталып, 7 маусымда сағат 24:00-де аяқталады. Штабтың құрамы екі бағытта жұмыс істейді. Ол негізгі жалпы бағыт қой, оның ішіндегі мынау үгіт насихат жұмыстары, сонымен қатар бақ өкілдеріне байланысты дер кезінде үлкен информациялардың бәрін беріп отыру мәселесі, сонымен қатар өзінің заңдықты тұрғыдан жұмыс жасалынатын жұмыстар және қаржы мәселесіне байланысты ол басқа екінші бағыттағы жұмыстар болып саналады. Бүгін Алматыдағы орталық мәдениет және демалыс саябағында 30 жыл бойы жұмыс істемей тұрған велотрек ашылды. Алаңды Алматы әкімдігі мемлекеттік және жекеменшік әріптестік негізінде Самұрық Қазына әл-ауқат қорының демеушілігімен қайта жөндеген. Велотректің жалпы ұзындығы 330 метр, 200 орындық көрермен трибунасы бар. Халықаралық талапқа сай жаңғыртылған спорттық нысанда жастар мен ересектер арасында жарыс өткізуге болады. Велотректе қаланың спорт мектептерінің оқушылары үшін сабақтар мен түрлі спорттық жарыстар өткізу жоспарланып отыр. Әзірге тарымыз осы, эфирде қайта жүздескенше.